Саламатсыздар ма? Бүгінгі дәрістің тақырыбы жолдық типтер және олармен жұмыс жасауға арналған функциялар. Дәрістің жоспарына тоқталатын болсақ, бірінші қарастыратын сұрақ жолдық типті мәліметтер туралы айтатын боламыз. Екінші жолдарды іздеу, үшінші ішкі жолды бөліп алу функцияларын қарастырамыз. Төртінші, ішкі жолды басқа жолдармен ауыстыру. Және соңғы бесінші сұрақ, жолдарды бөлу және біріктіру. Яғни бүгінгі дәрісте жолдық типті мәліметтерді қарастыра отырып, солармен жұмыс жасайтын функцияларға жеке-жеке тоқталатын боламыз. Жолдар бұл символдар тізбегі. PHP'de жолдарды үш әдіспен беруге болады. Яғни бір тырнақшада, қос тырнақшада және хередок синтаксисінің көмегімен. Жолдарды шығару үшін echo функциясын қолдануға болады. Echo конструкциясында бірнеше параметр болуы мүмкін. Оларды үтір арқылы немесе конкатенация операторы арқылы береді. Және параметрлер жақшаға алынбайды. Мысалы, echo келді, көрді, жеңді деп жазатын болсақ, жазуына көңіл аударыңыздар. Келді, бүтір, көрді, жеңді және әрқайсын жеке-жеке тырнақшаға алып отырмыз. Келесі келді, нүкте, көрді, нүкте, жеңді деп жазтырмыз. Ал үшіншісінде жақшаға алып келді, көрді, жеңді. Бұл жағдайда қатенің шығаратынын көруге болады. Echo командасының қысқартылған жазылуы, яғни сұрақ белгісінен кейін енгізілетін жолды жазуға болады. Мысалы, сұрақ белгісі name айнымалысына арман мәнімен жіктедік. Font color red. Яғни бұл жерде түсті белгілеп алып тұрмыз. Одан кейін менің атым сұрақ белгісі тең болады. Name алдында арман деп айтып кеткен айнымалының атын жазсаңыздар. Және font тегін жабамыз. Сол кезде бізде менің атым арман деген экранға шығатын болады. Жалпы жолдарды шығару үшін print, printf, sprintf функциялары қолданылады. Print функциясы тек бір жолды ғана экранға шығарады. Ал printf және sprintf функциялары жолды берілген форматта шығарады. Жолдарды іздеу. Жалпы жолдарды іздеу деп отырғанымыз, жолда берілген ішкі жолдың бар жоқтығын анықтау үшін strpost функциясы қолданылады. Оның синтаксисіне тоқталатын болсақ, яғни strpost жақшаның ішінде бірінші бастапқы жол, үтір ізделінді жол және қай позициядан бастап іздеу керек деген параметрді қойып кетуіміз керек. Ол функция ізделінді жолдың берілген жолдағы позициясын қайтарады. Егер ізделінді жол болмаса, онда логикалық false мәнін қайтарады. Ізделінді жолдың табылғанын анықтау үшін эквивалентлік операторды, яғни үш тең болады операторын қолданған дұрыс. Мысалы, str айнымалысына мынадай жолды меншіктейік. Веб-сайт құруға арналған құралдар өте көп. Сондай құралдардың бірі HTML гипермәтіндік тілі мен PHP программалау тілі болып табылады.
Енді осы жолдан PHP деген сөзді іздейтін болсақ, ол кезде POST деген айнымалыға меншіктеп тұрмыз. STR POST функциясын қолданамыз. Бастапқы жолымыз STR айнымалысындағы жол, ізделінді жолымыз, яғни үлкен әріптермен жазылған PHP сөзі. Егер POS айнымалысының мәні false мәнге тең болмаса, онда ізделінді жол POS позициясында орналасады. Яғни POS айнымалысындағы мәнді шығарады. Әйтпесе, ізделінді жол табылған жоқ деген ақпарат шығады. Яғни мына мысалдың орындалуында бізде PHP сөзі бар. Яғни экранға осының қай позицияда орналасқанын шығарып береді. Сонымен қатар тағы да бір іздеу функциясы бар. Ол STR POST функциясы. Бұл жолдағы ізделінді символдың соңғы позициясын қайтарады. Бұл функцияның синтаксисі де STR POST функциясына ұқсас. Яғни STR R POST бастапқы жол, сосын ізделінді символды қоямыз. Ішкі жолды бөліп алу функциясында STR функциясы қолданылады. Синтаксисі STR бастапқы жол, ізделінді жол. Ол ізделінді жолдың алғашқы позициясынан бастапқы жолдың соңына дейінгі жолды қайтарады. Егер жол табылмаса, false мән қайтарады. Мысалы, STR жолына мынадай сөзді меншіктесек. Автор Алиев Асқар. Одан кейін Ахреп mail to, яғни хат жазу. Алиев Асқардан хат жазу. Тақырыбы программалау тілдерін зерттеу деп жазса. Echo бастапқы жолды деген ақпарат экранға шығарылады. Яғни B тегін қолданып тұрмыз. Бастапқы жол деген жолды бізде қалың қойланған шрифтпен шығарады. Одан кейін STR жолын шығарады. Егер STR функциясында атау деген сөзге тең емес болса, онда жол табылған жоқ деп шығарады. Әйтпесе, нәтижесінде алынған ішкі жолымыз, яғни STR функциясында атауына байланысты шығатын болады. Тәжірибеге көңіл аударыңыздар. Сонымен қатар, іздеу функциясында регистрден тәуелсіз функцияларды қолдануға болады. Яғни ол STR и STR функциясымен жүзеге асырылады. Сонымен қатар, SAP STR функциясы қолданылады. Яғни бұнда бастапқы жол, бастапқы символдың позициясы және неше элементті іздеу керек, яғни ұзындығы көрсетілуі тиіс. Мысалы, Word айнымалысына Hello Word деген сөзді меншіктейік. Осы жазған сөзімізді экранға шығарады, Echo функциясымен. Одан кейін Pure STR деген айнымалыға SAP STR функциясын қолданып отырмыз. Яғни, үшінші Word сөзінің үшінші позициясынан бастап, төрт символды бөліп алу. Сол кезде бізде үшінші символдан бастап, бөліп алған кезде, мінекей, төрт символдан символдар экранға шығатын болады.
ішкі жолды басқа жолмен ауыстыру функциясы. Бұл STR replace функциясымен жүзеге асырылады. STR replace функциясында, яғни ізделінді мән, ауыстырылатын мән және объект көрсетіледі. Мысалға greeting деген айнымалыға мына сөзді меншіктесек. Яғни greeting айнымалысының өзі массивтен тұр. Массивтің объектілері сәлем, барлығыңа сәлем, сәлем досым деген сөздерден тұрсын. New greet айнымалысына STR replace функциясын пайдаланамыз. Сәлем, доброе утро. Greeting деген етіп жазсақ, яғни бұл жерде ауыстыру жасаймыз. Ауыстыру жасаған кезде біз мынадай жаңа сөзді аламыз. Яғни сәлем деген сөзді мен доброе утро деген сөзге аударамын. Доброе утро барлықтарыңа сәлем деген экранға сөз шығады екен. Іздеу кезінде регистрден тәуелсіз іздеу үшін STR E replace функциясы қолданылады. Одан кейін sub STR replace функциясын қолдануға болады. Бұл функция STR replace және sub STR функцияларын біріктіреді. Яғни sub STR replace функциясының синтаксисі бастапқы жол, ауыстыратын жол, бастапқы символдың позициясы және ұзындығын көрсетеді. Регистрге тәуелсіз іздейді. Мысалы, текст деген айнымалында менің атым Арман деген сөз жазылсын. Echo экранға шығарамыз осы сөзді. Одан кейін келесі екі жол, яғни бастапқы жолды ал менің айдос жолымен ауыстырады. Ол үшін sub str replace текст ал менің айдос деген сөзді экранға шығарады. Одан кейін echo sub str replace текст ал менікі айдос және оның 0-ші позициядан бастап strlen текст. Strlen текстте отырғанымыз текст сөзінің текст айнымалысының ұзындығын көрсетеді. Одан кейін келесі жол сәлем сөзін бастапқы жолдың басына қояды. Яғни сол кезде менде сәлем, менің атым Арман және ал менікі Айдос деген сөздер экранға шығатын болады. Одан кейін Айдос сөзін Талғат сөзімен ауыстыратын болсақ, онда sub str replace функциясы текст Талғат деп көрсетуге болады. Яғни осы PHP кодының нәтижесі мынадай болып шығады екен. Бірінші бастапқы жол менің атым Арман, одан кейін ал менің Айдос, сәлем, менің атым Арман, менің атым Талғат, менің атым Талғат екі рет шығарылады. Жолдарды бөлу және біріктіру үшін explode функциясы қолданылады. Яғни бөлгіш бастапқы жол максималды элементтер саны. Split функциясы шаблон бастапқы жол максималды элементтер саны. Break split функциясы шаблон бастапқы жол максималды элементтер саны және флагтар орнатады. Екі соңғы функция регуляр өрнектермен жұмыс жасайды. Ол туралы алдағы лекцияда да
тағы тоқталатын боламыз. Екі жолды біріктіру үшін implode функциясы қолданылады. Яғни синтаксисі implode жолдардың массивы және қосылатын элемент. Мысалы, дата айырмасында бір өлшемді массив берілсе, элементтері Алиев, Асқар, Алиевич. Implode функциясы арқылы осы жолдардың массивін біріктіріп шығаруға болады. STR айнымалысына implode, data айнымалысында аменді меншіктеп шығардық. Нәтижесінде Алиев, Асқар, Алиевич деген сөзді әрбір массивті элементтерін бір жолдан көруге болады. Енді осы дәріс бойынша қысқаша бақылау сұрақтарын қарастыратын болсақ, бірінші сұрақ жол дегеніміз не? Екінші сұрақ жолдармен қандай амалдар орындауға болады? Үшінші сұрақ жолдармен жұмыс жасауға арналған функцияларды атаңыз. Назарларыңызға рахмет.